Рахмет, Ерлан Жаханұлы. Сұрағым өнеркәсіп және құрылыс министріне. Ауыл халқын біздің жүн мен теріні игілігімізге жарата алмағанымыз өте қынжылтады. Ауылдарда малдың терісі мен жүнін қабылдайтын орындар болмағандықтан тері шикізаты далада шіріп, бекерге ысырап болуда. Оны өңірлерге барған кезде өз көзімізбен көрдік. Мәселе көтергелі біраз уақыт болса да, үкімет тарапынан қозғалыс жоқ. Біз қолда бар шикізатты іске жарату жолын табуның орнына оның жолын жауып әлекпіз. Жүн мен тері ішкі нарықта қажетсіз қалды. Себебі өңдейтін зауыттардың жағдайы мүшкіл. Шикізатты сыртқа шығаруға да мүмкіндік берілмеді. Тері шикізатына біресе кедендік баж салығы қойылды, біресе шекарадан шығаруға тыйым салынды. Тері өтпегендіктен фермерлер жылына 30 миллиард теңгеге дейінгі кірістен қағылып отыр. Ауылда малмен күн көріп отырғандарды ескерсек, бұл көрсеткіш еселеп артады. Оған жарамсыз қалған жүнді қосыңыз. Біз жүннен жылыту құрылыс материалдарында жасай алмадық. Қажет десеңіз, жүннің бір килосы шетелге 500 теңге сатып, сол жүннен жасалған дайын өнімді 100 есе қымбат баға сатып аламыз. Мысалы, кезінде сыр терісінен шетелге 1000 теңге, терісін шетелге 1000 теңгеге сатып, сол теріден тігілген сыртқы киімді кемінде 100 мыңға сатып аламыз. Ешқандай есеп логикаға сыймайтын нәрсе. Сонда министрліктің жүздеген мамандары не ойлайды екен? Мұның бәрі жеңіл өнеркәсіптің дамымай артта қалғандықтан. Сұрағыңызды қойыңыз. Осы сала қашан жол? Қанат Бесімбайұлы Шарлапайұлы. Құрылыс және өнеркәсіп министрі. Құрметті Қарақат Жақсақызы, сұрағына рахмет. Өте өзекті мәселені көтеріп жатсыз. Ол менің осы 10 ай өндірістің саласын дамыту үшін ол менің жеке қарауда. Айтқаныңызды дұрыс. Мысалы, елде 40 мың жүн өндіреміз, бірақ оны қайтарын деу тек 20%. Оны бізге дамыту қажет. Оны біз түсінеміз. Екіншісіні мәселе тері, қарамаудың тері мәселен байланысты олардың 3-те 4 миллион тері аламыз 2022 жылда, бірақ өндіретін тек 22%. Сол бірінші осы саланы дамыту үшін бізде қазір бірнеше жобаларымыз қарауда. Бірінші Ақтөбе қаласында жүн өндіретін завод қоямыз. Осы жобаны келесі жылда іске асыратын боламыз. Ол Қазақстан елімізді жүн өндіретін 20%-ға дейін ұлғайтуға мүмкіндік береді. Екіншісі Алматы қаласында түркі шетелден келген инвесторлар қатысумен тағы тері өндіретін заводты ол іске асыруда қазір. Келесі жылда оны іске асыратын боламыз. Сол сұрағыңызға рахмет. Біз сізге де депутаттарға баяндаймыз, қалай онай саласын дамытамыз елімізде. Рахмет.